Сәлем достар, сіздермен бірге мен Калима Қуанышқызы. Бүгін біз муравейник жасайтын боламыз. Ең алдымен бізге 80 грамм қант, 2 жұмыртқа және де 180 грамм ұн керек болады. Қантымыз бен жұмыртқамызды араластырып аламыз. Одан кейін ұнымызды біртіндеп отырып қосамыз. Бірден қоспаймыз, өйткені тестамыз қатты болып кетуі мүмкін. Тесталарыңыздың консистенциясына байланысты ұнды қосасыздар, өйткені әр ұн әртүрлі. Ең алдымен қасықпен, содан кейін қолмен араластырасыздар тестаны. Енді салафан немесе пищевой пленкамен орап, тестамызды тындырып қоямыз 5-10 минуттай. Енді тестамызды салафаннан шығарып жаямыз. Өте жұқа қылдырып жаюға тырысыңыздар, өйткені бұл тестан қытырлағымызды майға салғаннан кейін көлемі үлкейеді. Мен тағы да жайып жатырмын жұқа болу үшін, кесіп алғаннан кейін. Енді соломка қылып тураймыз. Содан кейін өте қатты қызып тұрған майға жаңағы қытырлақтарымызды саламыз. Үнемі араластырып отырыңыздар, өйткені бір жағы ақ, бір жағы қара болып кетуі мүмкін. Қытырлағымыз пісті, енді алып ыдысымызға салып қоямыз. Енді бізге жарты банка сгущенка керек болады. Енді қытырлағымызды бөлек ыдысқа салып, қолмен ұсақтаймыз. Жарты банка сгущенкамызды қосып, жақсылап араластырамыз. Содан кейін жарты сағат көлемінде тындырып қойсаңыздар болады. Сонда бұл қытырлаққа сгущенкамыз сіңеді. Енді ыдысымыздан алып, өздеріңіз қалағандай безендірсеңіздер болады. Сіздермен болған мен Калима Қуанышқызы. Астарыңыз дәмді болсын, сау болыңыздар.